Үйіңізге яқшылық бәлі телеқараушылар эфирде Қараша Черкеш үкіметлік телерадио компаниясының Ноғай бөлігі. Береміз соң хабарларды. Роспотребнадзордың белгілеуінше коронавируспен ауырғандардың өлшемі карантин замандағы санға жеткен. Сочиде журналистердің саулы россиялық форумы озды. Оқытушылардың күнделік яшаулары ақында Икон Халық ауылының орта мектебінен сюжетте хабарлаймыз. Роспотребнадзордың белгілеуінше коронавирус ауырғандардың өлшемі карантин замандағы санға жеткен. Сол себепті ямағат топласып йылған ерлерге медициналық маскаларды кимеге тиісті дейділер Роспотребнадзордың құлықшылары. Қараша Черкеш Республикада мараз яны өршігіп басылаған, ама керек уақытта бар ковид госпитальдерді шляқлар. Черкес қала больницадың әзірлігі ақында бас врач хабарлайды. Пандемиядың эңдебек өршіккен заманларында Черкес қаладың больницасының меканда ашылынған ковид госпитальді 305 адем маразыл болып ятқанлар. Әлік заманда ауырғанлардың саны айлақ төмен, дейді бас врач Альбина Асланукова. Сейчас госпиталь развернут на 205 коек. Бүгінгі күнде больницада 205 адемге орын бар. Әлі мұнда 175 адем ковид маразынан емленеділер. Хватает мест и лежит у нас 170-175 пациентов. То есть всегда есть резервные места, и резервные места есть не только у нас, но и в других двух госпиталях. Әлбетті коронавируспен күрес бардыруда врачлар бірінші сыдырады. Солды да мараздан сақлану бойынша медицина құлықшыларында тиісті затлар артығыман бар. Дәрілермен де мәселелер жоқ. Тех средств, которые нам выплачивает фонд медицинского страхования. Медицинада страховать ететан фонд смарлайтаған ақша амаллары бізге бар затқа дарман алуға етеді. Один препарат на одно введение стоит там 40-50 тысяч. Значит, и на средства индивидуальной защиты. То есть у нас есть запас и медикаментов, и СИЗов. Түзілген әлде врашлар санитарлық сақлықты тұтуға шақыру етеділер. Тек сондай әлде маразды тындырмаға болады. Рабиат Кокова, Али Баташев, соң хабарлар. Бүгін біздің құралымызда оқытушының күні белгіленеді. Сосы күннің алдында біз Икон Халық ауылының орта мектебінде болдық. Оқытушылардың күнделік яшаулары ақында біздің алдыдағы сюжетімізде. Икон Халық ауылының орта мектебі Ноғай районының еңде икон мектеплерінің бірісі. Мұнда 50 жылдан бер жиылған сұлыппан ауыл балаларын айтулы оқытушылар оқытып, білімлер дүниясына есік ашып, йол көрсетіп, маслағат беріп келеділер. Байрам күнлерінде сөйлеген оқытушылар да өздерінің яшауларында көрін болған адамдарды еске аладылар. Бір жылларда Айсас Қадамна Карасова қолға түтін едім. Айсас Қадамна неге Москваға оқытушылардың сиесіне барған еді. Сонаға менің мамам сонаға сұқланып, қызым сонадай Айсас Қадамнай айттырылған оқытушы болсам, мен саға бек разы болағым деді. И сон мамамның мұрадын толтырақ үшін оқытушы болмаға бардым. Барғаныма да өкінмеймін, яшауымда басқа құлықта өзімді представлят етпеймін көтірі. Анауында қарайман, науында қарайман, но мына құлықты көтіріп бегару нетемен, әр заманда да күнде де құлыққа міне асығып, янсам, со міне құлыққа кесем, жүрегім тыныш болады. Сөйтіп сүйемен құлығымды. Коллективімді сүйемен. И бүгінгі күнде міне келатырған байрамман әр оқытушымды өзім коллективімде, коллегаларымды құтылағым келеді. И оларға өзімнің разылығымды білдіргім келеді. Неге десең, міне әр заманда да міне көзіме қарап, жүрегімдегін білетаған коллективім сонады. И бір тіл болып, әр заманда да бірге құлық өтеміз. Мені бір заманда да бір оқытушымды міне сөйле 5-ші жылмен құлық өтетін, мені подводить етпейділер. Сон үшін соларға разылығымды білдіремін. И икон денсаулық, ярасық яшау сағынаман әрбіріне де.
Заман кетеді, дүния яңы технологиялармен біргесіне алдыға ұтылайды, ауыл мектебі де заманмен бірге түрленеді. Иконха қауында да сөйлегі заманға келесілі бөлмелер ашылғанлар. Бұл сондайлардың бірісінде яс, ама солыплы оқытушы Зухра Манафовна Казакова құлық өтеді. Тарих дерісінен оқытушы Зухра Казакова елдің оқытушысы деген конкурстың район бойынша еңушісі. Ар берген дерісін басқаларға ұсатпай озғармаға шалысады. Кішкеден мұрат әдетанем, школда учителімді бекшігемен историядан, Мадина Джағайтаровна. Көрім болып тұрған көп еллар, и сонадан тарихты сүйіп, оқытушудың құлығын сайлаған. Көтересін бірге тегіслеп қараған заманда, балалар ар заманда да бірдей оқуды сүйетанлар да бар, біраз қыстама керек болғанлар да бар. Сөйлегі балалар біраз компьютерді бек аңлайдылар, ебірді оқылар, көтерезатқа да ес береділер, сүйеділер, интересный затларды, необычный затлар сүйеділер. Мен сағынғым келеді ден саулық, үреклері тұныш болып, құлықларына бет беріп, құлықтарына сүйініп құлық өткендей. Йылдан йылға сосы іргелерден, ярық бөлмелерден арқа-арқа яс адамдар шығадылар. Түнеуінгі балалар мектептен білім алып, икон яшауға адымлайдылар. Арқайсысы да өзімен бірге оқытқан оқытушылардың берген йылуын, маслағатларын, үйреткенін алып барадылар. А олардың орынларына кішке сәбилер, білімлерге үйреклер ашық балалар келеділер. Эммене тағы да үйрек телезумен олар оқытушының көзлеріне қарайдылар. Кішкеден бертін өзім бек сүйгімен бірінші учителімді, Зайрат Келендиковна да. Сонан өзім бас класларға барған заматында ойланғаным, надай болғым яшағым келеді, деп балаларды үйреткім келеді деп. Оннан соң менің икон қардашым Булатуков Рахмет Баталович маға, конечно, икон көрім болды. Ол физикадан оқытатан еді балаларды. Бек сүйетаным, урогыма келіп, маға аңлатса дерсілерді. Сонан себеп, мен яшауымда, ашауымда сосы балалар болады. Бек сүйемен балаларымды, кеше түсімен әділер, язда сағынаман, көтересіменде біз телефонманда сазваниваться етеміз, сүйеміз бір-бірімізді, общаться етпе сүйеміз балаларымызды. Кешеде күндізді 24 сәт мен балаларыман бірге қатнасаман. Халық арасында оқытушының аты дайым да сыйман айтылған. Сөйледі оқытушыларының сыйы да абырайы да икон. Бұл ем ардайымда өз оқытушыларымызға біз мүсіреу сөздерін қызғанмайын айтамыз. Оларға ұзақ өмірді сағынамыз. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Бәлі елдасылар, сөйлеу болса ертеңгі күнәлі ақында қысқа білдіруді қарамаға шақырамыз. Бүгін Қарашай Шеркеш Республикасында шуақлық күн. Черкес қаласында кеше 9-10 градус, күндіз 12-15-ке дейін. Ноғай районында кеше 10-11 градус, күндіз 19-20-ға дейін көтерілмейді. Мұнағын өрді айтулы Ноғай язушы, Қараша Шеркеш Республикадың халық язушысы Исаак Апаевтың екі яңы кітабы дүния көрді. Олар Москва қаласында шыққан «Саманта» ем драмалық шығармалар деген ентық, ол бізім Қараша Шеркеш Республикадың кітап баспасында дүния көрген. Біз Иса Суиновичті бұл кітаплар незатқа бағысылаған арақында хабарламаға тіледік. «Саманта» деген роман ерте язылған зат, оны язып баслаған зат ерте. Оны енді 2000 елінің басында язып баслағаным. Но мұна пандемия заманда бөтінде оны қайтып соға, соны нетіп, әпке келдіріп, со тамамладым, құтылдым. Оқытпаға да бергенмен адамдарға яраттылар. Одного «Голос Пресс» издательства Москва шықты. Олар
ма со комегите таанлар коллас атаанлар на йолда колластар тез шығармаға амал еттілер. Шықты, ну, қиынлы заманда шыққан. Соның үшін айтама, мен сізге сөйле, со пандемия озады, бек яман зат, не зат етексін. Ну, бірінші керету, ну, дүнияда ондай затлар болған алдын, еміне де болған, не де талау маразда болған, со маразларда да сөйтіп адемлер сақланғанлар, вот. Но ойларға біраз еңіл болған, басқа халықтардан сақланмаға, не десең, үйін алып кеткенлер шөлге, шөлді сонда яшап, бір-бірмен айқаспай, со қиынлықта тұрған. Аманда, кенемді, со заманда дүниян бір адемен өлген, көп адемен өлген. Саула Европадың ярцы да өлген, и бізім халыққа да икон зарар тидірген, сонда именно юқпалы маразлар. На кітап яз қысқа яқылы ақында, яз қыз ақында. Сон қайтып ол неден қиынлықларман алысатаны, сіз өзіңіздің есіңізде 2000 елдің басында, 90-шы елларда қиын болғаны халыққа, құры Ноғай халыққа туы, саулай Россиядың халқына нелер яшамаға амал болмай, құлық болмай. Со затларман алысып, мен со қызым Саманта деп аты он, атын сүйтіп бергенлер, ну, келістіріп, бізде бүгінгі күнде Сандралар, Изабеллалар, нелер бар, мен де сонаға еріп, ойландым, на атты қалдырайым. Өзің аты да келсе де, американ ат, онда не посол доброй воли деп айтылады. Балады көлікте қалай жүргізбек керек? Автокресломын қайтып қолданмаға тиісілді. Черкес қаладың перинатал орталығында қауіпсіздік бала шақ деген федералдық проекттің қалыбында тренинг өтті. Көбісінше көлікке кішкей балалар мен отырған аналар әулетлерін қолларынан түсірмейділер. Саби автокреслодан есе анадың қолында сақлықта деп көплер ойлайдылар, ама ол зат қауіпсіздікті тұтуда ең икон яңылыс деп санайды қауіпсіздік бала шақ деген орталықтың тренері Денис Давыдов. Во-первых, ребенок действительно может просто выскользнуть из рук, поскольку его вес увеличивается в разы. Біріншілей бала анадың қолынан ұшқынып кетпе болады. Екіншілей көлік қаты үрсе, баладың ауырлығы да өседі. Она может рефлекторно сжать ребенка в руках, поскольку само столкновение является неожиданностью, и этот рефлекс срабатывает. И это сжатие опасно для ребенка, особенно если это новорожденный, особенно это если ребенок до года, когда кости еще достаточно хрупкие. Перинатал орталықтың врачы Алена Пономарёвадың айтуынша, қауіпсіздік бала шақ деген йылыслар ата-анаға өз пайдасын тидірейік. Важно знать, как правильно оборудовать кресло в транспорте. Көлікте автокреслады қалай беркітпе керек ақында ар ата-ана білмейі бұрышылар. Але көбісінше сабилерді байлаған деп бейділі. 2019 жылдан алып 2021 жылға дейін қауіпсіздік бала шақ деген федералдық проект Россия Федерациясының 100 қалаларында 75 субъектілерінде болмаға мұрат етеділер. Рабят Кокова, Али Баташев, соңғы хабарлар. Сонымен бәлі, елдасылар, білдіру белгі өз құлығын бітірді. Мен болсам сізбен аманласамын. Яқшылық аңалыңыз.